Оралдағы халықаралық әуежай ғимараты жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Бүгінде әуежайдың құрылысы 60%-ға орындалған. Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиев нысан басында болып, құрылыс құрастыру жұмыстарының барысымен танысты. Әрі қарай әріптесім Динара Жұмабекқызының бейнематериалы. Орал халықаралық әуежайының құрылысы осыдан бір жыл бұрын басталған болатын. Бұл мақсатқа 6 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. 2018 жылы қолданыстағы әуежай ғимаратын жаңғырту жоспарланған еді. Тіпті қажетті қаржы да бөлініп, күрделі жөндеу жұмыстары басталып та кеткен болатын. Алайда ескі ғимараттың іргетасы әбден ескірген анықталып, әуежайды жаңадан тұрғызу туралы шешім қабылданды. Құрылыс жұмыстарына 200-ден астам маман тартылған. Нысанды мерзімінде тапсыру үшін құрылысшылар екі ауысымда жұмыс істеуде. При проектировании максимум. Облыс тұрғындары мен қонақтарының әуежайдың пайдалануға берілуін асыға күтіп жүргенін жақсы білеміз. Сондықтан әуежай ғимаратының құрылысын уақытылы әрі сапалы атқару үшін жұмыстанып жатырмыз. Нәтижесінде ғимараттың аумағы екі есеге ұлғаймақ. Басқарма басшысының айтуынша, әуежай құрылысына толықтай жергілікті материал пайдаланылуда. Ал халықаралық сапа стандарттарына жауап беретін заманауи құрал-жабдықтар түгелімен Еуропа елдерінен әкелінбек. Құрылыс нысанының басында арна тілшілеріне берген эксклюзивті сұхбатында облыс әкімі Ғали Есқалиев әуежай құрылысын жеке бақылауда ұстап отырған жеткізді. Әрине, ең бастысы бұл сапалы нысанды тапсыру, өйткені бір емес, бірнеше 10 жылдыққа салынатын нысан. Бәріміз айтып жүрміз, мына Батыс Қазақстан, ол Қазақстанның батыс қақпасы деп, әрине батыс қақпасы әдемі және ыңғайлы жолаушыларға да, үлкен жүк тасымалдаушыларға да болу керек. Сондықтан негізгі мақсат жылдың аяғына дейін бітіру. Ғали Есқалиев қазіргі таңда Қытайдан жеткізілуі тиіс жабдықтардың кешеуілдеп жатқанын айтып өтті. Туындаған мәселелерді жеделдетіп шешіп, Орал халықаралық әуежай ғимаратын жыл соңына дейін халық игілігіне тапсыруға күш салатынын мәлімдеді. Стратегиялық маңызды нысанның заманауи әуежай ғимаратының пайдалануға берілуі жолаушыларға сапалы қызмет көрсетуге, өңірдің логистикалық әлеуетін арттыруға, әлемнің барлық бағытына тікелей әуе қатынасын орнатуға ықпал етпек. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.